Хабар 24 телеарнасында жаңалықтар уақыты сіздермен бірге Мақпала Субайқызы армысыздар. Елбасының Біріккен Араб Әмірліктеріне ресми сапар аясында жалпы құны 10 миллиард доллар болатын келісімдер бекіді. Сондай-ақ 2020 жылы Дубайда өтетін Экспо 2020 дүниежүзілік көрмесіне еліміздің қатысуы туралы шарт жасалды. Осы және өзге де қол жеткізілген уағдаластықтар жайында әріптесім Назерке Абдрахманқызы тарқатып айтады. Демалыс күндеріне қарамастан елбасының жұмыс кестесі тығыз. Қазақ көшбасшысын Біріккен Араб Әмірліктері құшақ жая қарсы алды. Салтанатты қабылдаудан кейін Нұрсұлтан Назарбаев Абу-Дабидің тақ мұрагері шейх Мұхаммед бен Заид Аль-Нахаянмен кеңейтілген құрамда келіссөз өткізді. Президент бұл сапардың ерекшелігіне тоқталып, табысты кездесулер екі ел арасындағы байланыстардың дамуына тың серпін беретінін атап өтті. Көңіл бөліп, осынша маған құрмет көрсетіп жатқаныңызға шын жүрегіммен ризамын. Сіздің қызметіңіздің арқасында Эмираттар қазір негізгі күш болып отыр осы өңірде. Биыл сіздің әкеңіз шейх Заидтың 100 жылдығын жылы болып жатыр. Ол кісі өте үлкен мұра қалдырды. Сізді жақсы көрді. Сол тілегінің арқасында қазір міне ел басқарып отыр. Ол кісінің жаны жұмақта болсын, әр уақытта аруағы сізді қолдасын. Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері арасындағы сауда-саттық былтыр 2 есеге артып, шамамен 700 миллион долларға жуықтады. Осылайша алыс-беріс жыл санап артып келеді. Қос мемлекет арасындағы визасыз жүйе ықпалдастықты одан сайын арттыра түспек. Тараптар жеткен жетістікке тоқмейілсімей инвестицияларды қорғау, ғарыш технологиялары, гидроэнергетика, мұнай химиясы, ауыл шаруашылығы және цифрландыру салаларындағы ынтымақтастықты әрі қарай дамытуға мүдделі. Сапардың нәтижесі жаман емес. 6 түрлі құжат бекіді. Соның бірі екі ел үкіметі арасындағы инвестицияларды арттыру және өзара қорғау туралы келісім. Бұдан бөлек Атырау облысында 2021-2024 жылдары аралығында интеграцияланған газ-химия кешенін салуға қатысты меморандумға қол қойылды. Құны 6,5 миллиард доллар болатын жобаның 50% акциясы Самұрық қазынаның еншілес компаниясына тесілді. Сондай-ақ Атырауда полипропилен өндіретін тағы бір зауыт салынады. Оның құрылысы биыл басталып, алдағы 4 жылда аяқталуы тиіс. Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағының 49% акцияларын сатып алу бойынша шектелмелі келісім де жасалды. DP World компаниясы мен Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағының капиталына кірудің негізгі қағидаттары туралы құжат бекіді. Шетелдік компания теңіз портын одан әрі дамыту үшін инвестиция құйып, жаңа технологияларды енгізу арқылы бәсекеге қабілетті өнім өндіруге атсалыспақ. Онда 2020 жылға дейін 1 миллиард доллар қаражат тарту көзделіп отыр. Елбасының Біріккен Араб Әмірліктеріне сапар аясында біздің елдер үшін стратегиялық маңызды құжаттарға қол қойылды. Атырау облысындағы полиэтилен, полипропилен жобаларына және Ақтау теңіз порты мен Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағын дамыту жөндегі ірі жобаларға Араб Әмірліктерінен инвестиция тарту еліміздің экономикасын ғарыштап дамытуға серпін береді. Бүгін қол қойылған құжаттардың жалпы сомасы 10 миллиард доллар. Бұл тікелей тартылатын инвестициялар. Біз қол жеткізген уағдаластықтар Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері арасындағы инвестициялық әріптестікке тың серпін беретініне сенімдіміз. Елбасының шетелге жасайтын сапарларының түпкі мақсаты елге инвестиция тарту. Президент қалталыларды Қазақстанға қаражат құйып, өздеріндегі жаңа технологияларды елімізге енгізуге шақырады. Мәселен, бүгін қол қойылған Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағын дамыту туралы келісім Нұрсұлтан Назарбаевтың былтыр Араб Әмірліктеріне жасаған сапарында берген тапсырмасына сай іске асты. Кездесу соңында мемлекет басшысы Мұхаммед бен Заид Аль-Нахаянды елімізге ресми сапар жасауға шақырды. Назерке Абдрахманқызы, президент телерадио кешенінің көмегімен, Хабар 24, Абу-Дабиден.
2019 жылдан бастап еліміздегі мектеп бағдарламасына жаңа пән енгізіледі. Жалпы орта білім беретін оқу орындарының 10-11 сынып оқушылары бизнес және кәсіпкерліктің негіздері атты пәнді оқымақ. Тіпті бұл сабақ кейбір білім ошақтарында қазірдің өзінде өтіп жатыр. Мұндай жаңашылдықтың пайдасын әрі бизнес пәніне оқушылардың ынтасын әріптесім Қорған Төреғожа біліп қайтты. 2019 жылдан бастап бизнес және кәсіпкерлік негіздері пәнін жалпы білім беретін мектептің 10-11 сынып оқушыларына таңдау пәні ретінде оқыту жоспарланған. Оған жылына 68 сағат бөлініп, аптасына 2 рет оқытылмақ. Аталған пән оқушыларға не береді, оның пайдалы тұсы қандай? Бұл сұраққа мұғалім жауап береді. Бұл пәнде тек қана экономика негіздерін емес, бұл пәнде менеджмент, маркетинг, бизнес, кәсіпкерлік пәндерін терең оқытылады. Қоғамды зерттейтін болсақ, тек қана 5% қоғамның кәсіпкерлік қабілеті бар азаматтар. Ал қалған азаматтарға бұның бәрін дамыту керек, ойлау қабілетін, кәсіби ойлау қабілетін дамыту керек. Сондықтан негізгі мақсат жастарды қаршадайынан бизнеске баулып, оларға кәсіпкерлік экономика негіздері туралы базалық білім беру. Хош, бизнес және кәсіпкерліктің негіздері пәні қаладағы нөмірі бірінші мектеп лицейінде биылдан бастап пилоттық жоба ретінде оқытылып келеді. Оқулық жаңа мазмұнда дайындалған. Мұғалімдер тек теориялық білім беріп қана қоймай, оқушыларды бизнес жоспар құруға да үйретеді. Бизнес негіздері оқулығы біздің мектепте тек сүрден өткізілді. Осы кітабы бізге өте ұнады, өйткені мұнда көптеген білімдер бар, және көрнекшілік жағынан да ол өте жоғары деңгейде дайындалған. Жаңа сабақ негізінен іскерлік ойын және бизнес тапсырма түрінде өткізіледі. Пәнге деген қызығушылықты арттыру үшін тәжірибелі бизнесмендерді оқу барысына тарту жоспары бар. Ал жаңа пәнді кімдер оқытады десеңіз? Бұл пәнді жүргізетіндер біздің мұғалімдеріміз болады. Бұл мұғалімдерді біз тиісті курстардан өткізіп жатырмыз. Сондықтан 2019 жылға дейін бұл әбден мүмкін деп біз өзіміз санаймыз. Бұл өте маңызды, өйткені бүгін айтып отырмыз ғой, жаңағы шағын кәсіпкерлікті дамыту деген, микрокредиттарды беру деп бүгін айтып отырмыз. Бірақ оған дайын болу үшін, жалпы осы біздің экономикамыздың дамуына өзінің үлесін қосу үшін, әрине де біз мектеп қабырғасынан бастап балаларымызға осындай сауаттылықты беруіміз қажет. Білім және ғылым министрлігінің Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп дайындаған бұл жобасы әзірге мектептерде тек қосымша ретінде оқытылады. Бірақ баға аттестацияға енеді. Тағы бір жаңалық, жаңа пәнді тек мектептерге емес, колледж бен жоғары оқу орындарының бағдарламасына да енгізу жоспарланып отыр. Қорған Төреғожа, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Астана. Енді жаһан жаңалықтарынан, Сирияның Идлиб қаласында жойқын жарылыс болды. Салдарынан 7 адам қаза тапты, тағы 25-ке жуығы жараланған. Барлығына медициналық көмек көрсетілді. Бұл туралы Идлибтегі Азаматтық қорғаныс агенттігінің басшысы хабарлады. Жарылыс шаһардағы орталық ауруханаға жақын маңайда болған. Оқиға орнына полицейлер келіп, тексеру жұмыстарын бастады. Әзірге шабуылды ешқандай лаңкестік топ мойнына алған жоқ. Айта кетейік, Сириядағы азамат соғысы 2011 жылдан бері жалғасып келеді. Біріккен ұлттар ұйымының хабарлауынша, қақтығыстардан 500 мыңдай адам қаза тапқан. Египеттің Александрия қаласындағы жарылыстан 2 адам қаза тапқан. 4 тәртіп сақшысы жараланды. Соңғы мәліметтерге қарағанда марқұмдардың біреуі полиция қызметкері. Екіншісі жүргізуші. Шабуыл шаһардың қауіпсіздік қызметі басшысына қарсы ұйымдастырылған. Бұл туралы Мысырдың ішкі істер министрлігі хабарлады. Әзірге жарылысты ешқандай лаңкестік топ мойындаған жоқ. Автокөлікке жасырылған жарылғыш шаһардың орталық бөлігінде іске қосылған. Айта кетейік, Мысырда 26 наурыз күні президент сайлауы өтеді. Франция полициясы елдегі террорлық шабуылға қатысы бар деген күдікпен 17 жастағы жеткіншекті тұтқындады. Ол қастандықты ұйымдастырған Редуан Лагдиммен байланыста болған. Бұған дейін құқық қорғаушылардың 18 жастағы қыз баланы тұтқындағаны хабарланған еді. Дегенмен әзірге күдіктілер туралы ақпарат таратылмай отыр. Ал шабуыл кезінде қаскөйдің қолында кепілде қалған соңғы адаммен өзін алмастыруға келіскен полиция қызметкері
Арнобыль Трамп көжімді. Осылайша шабуылдан қаза тапқандар саны 4-ке жетті. Ол ланкес бекінген Супер Ю сауда үйіне кіре бергенде оққа ұшқан. Естеріңізге сала кетейік, ланкестік шабуыл жұма күні елдің оңтүстігіндегі от департаментінде болды. Қаскөй әуелі Каркасон қаласында көліктегі адамдарға шабуыл жасап, оның жүргізушісін жаралады. Ал қасындағы жолаушыны атып өлтірген. Содан соң көлікке отырып, жолын бөгемек болған полицейлерді қағып оқ атқан. Одан әрі Тіреп қаласына барып, сауда орталығындағы адамдарды кепілге алады. Сөйтіп 2015 жылы Парижде теракт ұйымдастырып, абақтыға жабылған Салах Абдисламды босатуды талап етті. Дегенмен тәртіп сақшыларының қолынан қаза тапты. Қаза тапқан полиция қызметкерінің отбасы мүшелеріне қолдау көрсету үшін арнайы гүл шоғын алып келдім. Өте қайғылы. Біз Франция халқымен біргеміз. Полиция қызметкерінің батылдығына тәнті болдым. Өзгелерді ажалдан аман алып қалу үшін басын тәуекелге тігіп ерлікпен көз жұмды. Осы әрекеті арқылы тұрғындарға үлгі бола білді. АҚШ Конгресі Мексикамен ортақ шекарада қорған құрылысын бастауға 1,6 миллиард доллар бөлді. Қаржы тек жаңа қоршау салуға ғана емес, бұрынғыларын жөндеуге де жұмсалады. Бұл туралы ақ үй қожайыны Дональд Трамп мәлімдеді. Құрылыс жұмыстары 26 наурызда басталмақ. Айта кету керек, Мексика мен шекараға қорған салу Дональд Трамптың сайлауалды бағдарламасындағы негізгі жоспарларының бірі. Сол арқылы ол аталған елден келетін заңсыз мигранттар мен контрабандалық тауарларға тосқауыл қоюға уәде еткен еді. Оған қоса қорған құрылысын Мексика тарабы да қаржыландырады дегенді айтты. Дегенмен жобаны жүзеге асыру үшін президент әкімшілігі ел конгресінен 25 миллиард доллар сұраған. Ақтөбе облысы Қобда ауданында талғамы биіктігінші шағын шеберханасын кеңейтіп табысын арттырды. Ескі ғимаратты қайта жөндеп, қосымша жұмыс орындарын ашыпты. Ауыл кәсіпкеріне мемлекеттік бағдарламаның септігі тиіп, біраз жеңілдік алған. Бетіндегі ойуы мың құбылып тұратын үшді көрпені күнде көре бермейсіз. Барқыт пен мақпалдан тігілген құрақ көрпелер көздің жауын алады. Әр бұйымның талғаммен істелгені көрініп тұр. Кәсіпкер Разия Ғалиева 2013 жылы жеке кәсібін бастап, алдымен шағын шеберхана ашады. Еңбектенсе табысы молаятынын түсініп, ауылдағы ескі ғимаратты сатып алады. Получили 9 миллионов кредита. Нәтижелі еңбекпен қамту бағдарламасы бойынша 9 миллион теңге жеңілдетілген несие алдық. Ол ақшаға осы ғимаратты толықтай жаңғырттық. Кәсібіміз кеңейгеннен кейін қосымша жұмыс орындарын аштық. Қазір 6 тігінші бар. Олар еңбекпен қамту орталығы арқылы келді. Қазір жұмыстың қызған шағы. Көктемдегі мейрамдарға арнайы костюм тіктіретіндер көп. Одан бөлек ұзатылған қыздың жүгіне тапсырыс мол. Кәсіпкер қажетті матаны оңтүстік өңірден әкеледі. Тапсырыс берушінің көңілінен шығатын сапалы бұйым жасауға тырысамыз дейді. Кәсіпкердің жеңілдетілген несие алу үшін аудандық кәсіпкерлер палатасы көп көмек көрсеткен. Кепілдеме құжаттарын дайындап, ісінің оңға басуын бақылап отырған. Жалпы өткен жылы ауданда 76 адам кәсіпкерлік негіздері курсын оқыған. Қаржы бірлестіктерінің басты талабы кепілдікке қоятын мүліктің болуы. Осы орайда кәсіпкерлер палатасы қаржы қорларына хат жолдап, жоба іске асу үшін барынша қолдау көрсетеміз. Биылғы жылдың жоспарын 110%-ға жеткізіп, артығымен орындаймыз деген ойымыз бар. 100 миллион теңге инвестиция жұмсалып, 13 кәсіпкерлік нысаны ашылады. Олардың көбі мал шаруашылығы және қызмет көрсету саласында іске асатын жобалар. Ауыл кәсіпкерлерін қолдау жұмыстары жалғасады. Биыл тағы 100 адам арнайы курс оқуға өтініш жазған. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.